Мен, Кусева Салтанат Жұмабекқызы, Жамбыл облысы, Жамбыл ауданы, Антон Макаренко атындағы орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімімін. Халықтың кемеліне келіп, өркендеп өсу үшін ең алдымен білім қажет деген ұстанымды бойыма сіңіріп, жетістік пен жаңалықтың қасында, даму мен даралықтың басында білім мен ғылым тұратынын басты бағдарым етіп келемін. Отанымыздың озық ойлы азаматтарын тәрбиелеуде, заман талабына сай тұлға етіп қалыптастыруда теориялық білімімді жетілдіріп, шығармашылық ізденістерім, қоғамдық жұмыстардағы белсенділігім мектеп өмірімен тығыз байланысты. Ертеңгі мемлекеттің болмысы ұстаздың бүгінгі тәлімінде екенін ескерсек, қоғамға тұлға дайындап, алтын көпір болып отырған ұстаздың ұлылығы, шәкірттердің дарыны мен жетістіктері, алдымда отырған әрбір оқушы білімді брендке айналдырған білім ошағы – менің жүрегімнің мектебі.